Кеш жарық, ханымдар мен мырзалар, жақсы тойға келген алтын асты ағайындар қауымы, қуанышты бөліспеген игі жақсылар, қазақта қайғыны бөліссең азаяды, қуанышты бөліссең көбейеді дейді. Қуанышымызды бөлісіп, тойдың төрінен көрісіп, жақсылығы білінісіп, Әбілмәжімовтер әулетіне біздің алтындай Ағибек көкемізден тараған ұрпақ Асқар ағамызбенен Ұлбаладай Алтын әпкеміздің жасап атқан тойына жиылған игі жақсылар, той құтты болсын, әлем шөмекей елінің тамаша қуанышы баршаларымызға жұғысты болсын деп бір әдемі шапалақ ұрсаңыздар артық етпейді екен егейін. Қаумалаған халыққа ақындарда арнау көп, кейбір жанға қарасаң сөздерінде салмақ жоқ. Біздің қазақ қандай ел, көздегені заңғара көк, Украинаның ұшқыны басымызға қонған жоқ. Сирияның сұмдығын қазақ кешіп қалған жоқ, қырғыздардың қырғынын құдай басқа салған жоқ. Тәубемен таңын атырған, тойын тойлап отырған, беу ардақты ағайын, бүгін сіздерде арман жоқ. Әйтсе де арман орындалып, көптің қолын алып, біздің алтындай Шөмекей елінің алтындай азаматы Асқар мырзаменен Тоғатай елінің сұлуы Ұлбала ханым алысына жіберіп, жақында хат жіберіп, алдарыңызға даладай дастархан жайып, 90 түрлі дәмінен қойып, қазақта малы баланың шашуы десе, бір Аллахқа бағынатын елміз, той думаннан табылатын елміз. Ұл менен қыз өсіріп, солардың несі үшін шашылатын ел екенбіз, ардақты ағайындар. Алтындай дулаттай баласының бірі басы екеуі құралып, сиқының ішіндегі Құсырақ елінің сұлуы Балнұрдай қылықты қызды қолына қондырып, бүгін мінекей екі елдің арасына алтын көпір салып, тамаша той болып жатыр, ардақты ағайындар. Ендеше бұл тойда айтылатын ақ тілек қырасып, құда жекжат бір-бірімен сырласып, Асқар ағам жасаған той тек қана жақсылық қыласын дейміз. Айтылатын тілек ырысты, денсаулық тынысты, кіші жүз Шөмекей елінің алтындай думанды тойы баршамызға жұғысты болсын, ардақты ағайындар. Той көріңіздер кәнекей. Әрине, бай болу мақсат емес, епті рухты, батыр болу да мақсат емес, текті мықты. Адамға адамгершілік жасау үшін жай ғана мейірімді болсаң жеткілікті дейді. Мейірімі шапағаты мол, Алла нұр жауған Асқар мырза, Ұлбаладай Алтын әпкеміз бүгін мінекей тамаша той жасап жатыр, ардақты ағайындар. Той төріне қуана келген, жұбана келген ардақты ағайындар, мына қыз жақ, мына ұл жақ деп бөліп жаратын еш нәрсе жоқ. Бүгін әрине қос балапанымыздың қуанышы бізге алтындай, балнұрдай қылықты қызды қанаты қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, мәпелеп бағып өсіріп, бүгін әлем Шөмекей елінің төрінен орын алып, хан тағына отырған жаңа құдалар, яғни Құсырақ еліне де төрге шыққандарыңыз құтты болсын деп, бір шапалақ ұрып құрмет көрсетіп қояйық құдаларға, ардақты ағайындар. Қош келдіңіздер. Мен енді құрмет қалайық, көп білетін адам құсап көп көсілмейік, әрине ескі күннің күні емес. Толып жатқан заңы бар, айтып айтпай не керек, қазіргі жастың бағы бар. Өлең жырғып айтатын ол жағы да тағы бар. Құйрық бауыры жеді де қызықшылыққа бөленді. Қызды бер деген жоқ, шулатқан жоқ ауылды, жылатқан жоқ үйді де. Екі ғашық бас қосты, бірін бірі сүйді де. Бірін бірін сүйіп қосылып жатқан Дулаттай алтыменен Балнұрдай қырмызы қызыл қызымыздың тойына келіп жатқан ардақты ағайындар, ізетіміз бен құрметімізді көрсетіп, орнымыздан тұрып, мойнымызды бұрып, қол шапалағымызды ұрып, сахна төрінде бүгінгі кешіміздің жұлдыздары қос ғашықты қарсы алайық, кәнекей мархабат.